Қазір интернет алаяқтық деген ұғымнан атыр көді. Алайда әлем желіде алданып, сан соғып жатқандар әлі жетерлік. Ағымдағы жылдың 5 айы өткен жоқ, ал өңірде 250-ден астам факты тіркеліп үлгерді. Статистикалық мәліметіне сәйкес келсек, осы жылдың басынан бері облыс аумағында интернет алатын 259 фактісі тіркелген болатын. Былтырғы жылы 345 тіркелген. Халық арасында ақпарат түсіндіру жұмысын жүргізу арқасында тіркеудің төмендеуі 24%-ға төмендеген болатын. Қазақстан Республикасының қолданыстағы заңнамасына сәйкес құқық бұзушының осы түрі жасаған үшін Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190-шы бабының 2-ші бөлімі бойынша сәйкес 4 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Ал ауыр санаттағы құқық бұзушылық жасалса 3 жылдан 7 жылға дейін қылмыстық жауапкершілік көзделген. Статистика көрсеткендей, халық біртіндеп қолардың құрығына түспеуді үйреніп келеді. Осы себепті пысықайлар алдаудың жаңа түрлерін пайдалануда. Соның бірі жалақысы қомақты жұмысқа алу. Биыл 22 жастағы жігіт YouTube видео хостингінде Қазмұнайгаз компаниясының инвестициялық қорынан табыс табу туралы хабарландыруды көзі шалады. Ойланбастан өтініш қалдырған соң, оған алаяқтар хабарласады. Есеп шотыңызды бізге беріңіз, біз сізді жұмысқа орналасамыз, ары қарай сізбен жұмыс жүргіземіз деп, одан ол кісінің осы кісінің азаматтың атынан 700 мыңдай кредит ақшалай алған болатын осы біздің Петропавл қаласы бойынша. Кей адамдар банктік түбіртектерге немқұрайлы қарап, кез келген жерде қалдыруы мүмкін. Бұл үлкен қателік дейді полицейлер. Олардың сөзінше, қазір алаяқтар бір жапырақ қағаздағы сандар арқылы да арам ойларын жүзеге асыратын болған. Айлакерлер, хакерлер, жыланды іннен шығаратын жандар. Психологтар пысықайлармен күресте бойдағы сенімділік маңызды рөл атқарады дейді. Қандай да бір жағдай болмасын, ең бастысы сасқалақтамай, ашуға немесе қызбалыққа салынбай, қорқуға салынбай, бірден суық миымызды қосып, берілген ақпараттың, мән-жайдың қайда болып жатқан, кім жөнінде болып жатқанын бірінші ақпарат көздерінен біліп алғанымыз жөн. Сөз соңында аз-кем сандармен бөлісейік. Бүгінгі күнге дейін өңірімізде тіркелген интернет алаяқтық фактілерінің 70-ке жақыны әшкереленіпті. Яғни біреудің мүлкін олжалаған 20-дан астам айлакер анықталып, жазаға тартылған. Байболат Бектемірұлы, Қазбек Арықбаев, МДРК.